Армысыз ардақты көрермен, эфирде мезгіл. Біз бүгінгі күннің басты тақырыбын, өңірдің өзекті мәселесін тілге тиек етеміз. Мамырдың 17-сі мен маусымның 14 аралығында мұсылман жұрттарының ұлық мерекесі, қасиетті Рамазан айы. Рамазанда Мұхаммед пайғамбардың үмбетіміз деген ұлт пен ұлыс 5 парыздың бірі ораза тұтып, жаман әдеттерден тыйылады. Мұқтаж жандарға арнап садақа беріп, құлшылық етеді. Бізбен байланыста Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Ақмола облысы бойынша өкілі Науан Хазірет мешітінің бас имамы Сәбит Қуаныш Қажы Жұмабайұлы. Қуаныш Жұмабайұлы, ассалаумағалейкум. Рамазан айының оразасы қанша күнге созылады? Қадыр түні қай күнге келеді? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Биылғы жылы Рамазан айы мамыр айының 17-ші жұлдызынан басталады. Биылғы жылы Рамазан айы 29 күнге созылады. Қадыр түні маусым айының 11-нен 12-сіне қараған кешінде Қадыр түні маусым айт намазы ораза аяқталысымен маусым айының 15-ші жұлдызында. Биылғы жылы фитр садақаның көлемі 300 теңгені құрайды. Фитр садақасы зекет беруші жандарға уәжіп болып есептеледі. 300 теңге ол ең соңғы көрсеткіш. Яғни дәулетті жандар егер де осы 300 теңгеден көбірек берем десе де өз еріктерінде. Биылғы пітір садақа көлемі қалай бекітілді? Ол не үшін беріледі? Пітір садақаның қоғамға тигізер әсері қандай болмақ? Пітір садақа ол осы қасиетті Рамазан айында айт намазына дейін берілетін садақа. Оны беру жерлері сол садақаға мұқтаж болған жандарға, өзінің көршілері болатын болса, туыстары болатын болса, солардың бір әл ауқатын көтеріп қалу мақсатында, бір қайырымдылық жасау мақсатында берілетін садақа болып есептеледі. Қуаныш Қажы, өңірлердегі діни мамандарды әзірлеу және бар имамдардың біліктілігін арттыру істері қалай жүзеге асырылуда? Елімізде діни мамандарды дайындайтын жоғары оқу орын ол Алматы қаласындағы Нұр-Мүбарак университеті. Және де облыстарымызда колледж медреселер бар, Елорда, Астанада медресе бар. Неке сол медресені бітірген, университетті бітірген түлектер сол діни қызметке тағайындалады. Ал қызмет атқарып жатқан имамдарға біз 3 айда бір рет семинар өткіземіз. Сол семинарға білікті теолог мамандарды шақырып, сол семинарда дәріс өткізіледі. Және де діни басқарма мен Түркия діни басқарманың арасында келісім бар. Сол жерде имамдарымызды 2 айлық оқуға жіберіп тұрамыз. Биылғы жылы біздің облысымыздан бір имам сол оқуға барады. Мұсылман қауымының өзге дін өкілдерімен қарым-қатынасы, бейбітшілік пен ынтымақ мәселесі туралы айтып өтсеңіз. Енді бұл жерде біз тек қана Рамазан айы емес, біз әр уақытта өзге ұлт өкілдерімен тату-тәтті өмір сүруіміз міндет. Өйткені біздің дініміздің аты ислам, ол мағынасында бейбітшілік деген мағынаны білдіреді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям басқа ұлт өкілдеріне құрмет көрсеткен. Оған мысал келтіретін болсақ, бір яхуди қайтыс болған кезде, сол яхудиді зират басына апарып жатқан кезде пайғамбарымыз орнынан тұрған. Сонда сахабалар пайғамбарымызға: «Я Расулалла, бұл яхуди ғой» деген кезде пайғамбарымыз айтқан: «Кім болса да бұл адам ғой» деп пайғамбарымыз солай басқа дін өкілдеріне құрмет көрсеткен. Сол үшін де біз мұсылман болғаннан кейін біздің көршілеріміз, біздің таныстарымыз егер де басқа ұлт өкілі болатын болса, біз оған құрмет көрсетіп, онымен тату-тәтті өмір сүруіміз міндет болып есептеледі. Айлардың султаны болған Рамазан айы тек астан тыйылу емес, рухани тазалықты талап етеді. Бұл айда мұсылман баласы оразамен қатар басқа қандай амалдар жасауы қажет? Жалпы оразаның мағынасы ол таң атқаннан күн батқанға дейін ішіп жемнен, жыныстық қатынастан тыйылу. Пайғамбарымыздың осыған байланысты хадисі бар: егер де кімде кім ауыз бекіткен адам ораза уақытында дау жанжалдан, өсек айтудан, біреуді ғайбаттан
өз-өзін тия алмаса, онда Алла Тағала оның ішіп-жемнен тыйылғанын керек қылмайды дейді. Яғни біз таң атқаннан күн батқанға дейін ішіп-жемнен тыйыламыз. Және де өзіміздің көзімізді харам нәрселерден тыямыз. Көзімізді Алла Тағала тыйым салған нәрселерден тыямыз. Құлағымызды Алла Тағала тыйым салған тыйымдардан тыямыз. Және де тілімізді Алла Тағала тыйым салған, яғни өсек айту, біреуді ғайбаттау, немесе жаман нәрсені көру, немесе жаман нәрсені есту, бұның барлығынан біз ораза уақытында тыйылуымыз керек. Жалпы оразаның мағынасы осы. Құрметті жамағат, құрметті жерлестер, баршаларыңызды осы келген қасиетті Рамазан айымен шын жүректен құттықтаймын. Алла Тағала осы қасиетті Рамазан айында баршаларыңыздың ұстаған оразаларыңызды, оқыған тарауих намаздарыңызды, дұға тілектеріңізді қабыл етсін. Алла Тағала осы Рамазан айының құрметіне елімізге тыныштық, халқымызға бірлік ынтымақ берсін. Сұхбатыңызға алғыс білдіреміз. Айлардың султаны Рамазан кешірім мен мейірбандықтың айы, біліп-білмеген күнәнің өтеуі, құлшылықтың мезгілі. Естеріңізге сала кетейік. Бізбен байланыста болған Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Ақмола облысы бойынша өкілі Науан Хазірет мешітінің бас имамы Сәбит Қуаныш Қажы Жұмабайұлы. Ораза қабыл болсын ағайын. We'll be right back.